Облыс орталығындағы көлік жолдарын жаңғырту баяу жүргізілуде. Бұл туралы облыс әкімі Ғали Есқалиевтің төрағалығымен өткізілген кеңесте жан-жақты әңгіме болды. Жасыратыны жоқ, салынған жолдың сапасы бойынша біздің өңір соңғы орындардың бірінде. Кеңесте сонымен бірге Оралдағы сақалды құрылыс мәселесі де сөз болды. Әрбір көтерілген мәселе бойынша өңір басшысы нақты тапсырмалар жүктеді. Жол сапасы басты маңызға ие. Жыл сайын бірнеше шақырым жол салынады деп жоспарланып, мемлекеттік қазынадан қомақты қаржы бөлінеді. Ал жол құрылысы баяу жүргізіледі. Себептің түрі көп. Тиісті қаражаттың уақытында бөлінбеуі мен құжаттардың дайын болмауы болса, кейбір мердігер компаниялар ауа райының құбылмалылығын желеу етеді. Бірқатар мердігерлер бірден бірнеше көшені салуды жоспарға енгізеді де, уақытылы тапсыруға үлгермейді. Биылғы жылы облыс орталығында жалпы ұзындығы 63 шақырымды құрайтын 25 көшеге жол салу жоспарда. Бұл өткен жылдармен салыстырғанда 3 есеге көп. Кейбір компаниялар бірінші рет жолға шығып отыр, бірінші рет жолды салайын деп отыр. Әрине, ол жерде қатаң бақылау да болу керек. Сондықтан мен облыс басқармасының қызметкерлеріне жүктедім. Сіздермен бірге, технадзормен бірге қарап жүріңдер деп. Мына қомақты қаражат бөлінді биыл, оны әрине ертең сұрауы да болады. Өңір басшысы соңғы жылдары салынған жолдардың сапасына тоқталды. Тақтайда тегіс жолдардың қазіргі күйі көрі көзге түрпідей тиеді. Шұрық тесік, шоқалақтардан айналып өтуге тура келеді. Ғали Есқалиев жолды салған мердігерлерге кеткен кемшіліктерді қалпына келтіруді тапсырды. Өңірде жол құрылыс саласына жаңа технология пайдаланыла бастады. Оның негізінде қиыршық тастың орнына саз бен құм қиыршықты қоспа, цемент қолданылуда. Қолжетімді инертті материалдарды пайдалану арқылы мемлекет бюджетін үнемдеуге болады. Бұл жаңа технология Тасқала ауданында жүзеге асырыла бастады. Облыс басшысы жаңа технологияларды қолдану арқылы жол сапасына баса көңіл бөлуді ескертті. Жаңа технологияны енгізу арқылы бір шақырым жол құрылысы 30% арзанға түседі. Бұл тың технологияны қолданудың нәтижесін көрсетеді. Менің түсінбейтінім, осы кезге дейін үнемдеудің жаңа жолдары неге енгізілмеген? Ең бастысы бөлінген қаражатты желге ұшырмай құрылыс сапасына мән беруді қатаң тапсырамын. Ғали Есқалиев әр саланың басшыларына нағыз мамандарды жұмысқа алу туралы ұсыныс білдірді. Себебі жұмыс процесін жоспарлап, құрылыс сапасын артыруға мүмкіндік мол. Жұмыс барысында кемшіліктерге жол берілмеуі де өте маңызды. Кеңесте сондай-ақ сақалды құрылыстар жайы да сөз болды. Ондай құрылыстар облыс орталығында 28 болса, оның 18-і зерттеліп, 6-ауына қайта салу жұмыстары жүргізілуде. Екі нысан бойынша сметалық құжаттары дайындалуда. Құрылысы басталып, түрлі себептермен аяқталмай қалған нысандар көріктік аламызға кері әсер беретіні анық. Әрі адамдардың жүріп тұруына қауіп туғызады. Ғали Есқалиев өз кезегінде бұл мәселенің әлі түйінді күйінде қалып отырғанын тілге тиек етті. Облыстық және қалалық құрылыс саласының басшыларына сын ескертпелерін білдірді. Пока я не вижу вашу работу. Мен әзірге сіздердің жұмыстарыңыздың нәтижесін көріп тұрғаным жоқ. Жыл басталғалы 6-7 ай уақыт болды, ештеңе тындырылған жоқ. 2-3 нысанға терезелерді қондырдыңыз. Сонымен іс бітті деп ойлайсыз ба? Барлық құрылыс нысандары қатаң түрде қадағаланып, күзет қойылуы керек. Балашаға немесе ұрығары кіріп, құрылыс материалдары көлденең көк аттыға жем болмауы тиіс. Осы мәселелерді қадағалауға алуды тапсырамын. Лұқпан Елеу, Айбек Санғалиев, Дастан Оразбаев, Ақжайық телеарнасы.